Айлықтың аздығынан азаматтар армиядан кетіп жатыр. Соңғы 3 жылда олардың саны 17 мыңға жеткен. Бүгін мәжілістегі комитет отырысында қорғаныс министрінің орынбасары Сұлтан Камалетдинов осылай деді. Сондықтан әскерилердің әлеуметтік жағдайын көтеру керек дейді ол. Айтуынша 12 жыл бұрын әскерилерге берілетін төлемдермен жеңілдіктер жойылған. Бұл олқылықты шұғыл қолға алмаса, жағдай одан бетер ушығуы мүмкін. Биыл үкімет әскерилердің жалақысын 40%-ға дейін арттыруды көздеп отыр. Сондай-ақ әскерилерге берілетін тұрғын үй төлемінде де түйткілді мәселелер бар. Недостаточно выделение денежных средств. Кей өңірлерде тұрғын үй төлемінің мөлшері бір адамға 33 мың теңге, ал басқаларында 96 мың теңге. Қазір әскери бөлімдер мен бөлімшелердің көпшілігі ірі қалалардан алыс орналасқан. Осыған байланысты әскери қызметшілер орташа мөлшерден төмен тұрғын үй төлемдерін алады. Салада проблема ашан теңіз мәселелерді шешу үшін шұғыл шаралар қабылдау керек. Бұл ретте депутаттардың қолдауы ауадай қажет. 1998 жылға дейін әскери қызметшілер 20 жылдық еңбек өтіліне сай зейнетке шығуға құқылы болған. Оларға ақшалай үлестің 60-85% аралығында тағайындалған. Ал қазір зейнеткерлікке шығу құқығы 25 жыл қызмет етсе де 50-65% шегінде қалған. Әрі 2020 жылы әскери қызметтен босатылған жандарға және әскери қызметшілердің отбасы мүшелеріне әскери емдеу бөлімшелерінде медициналық көмек алу мүмкіндігі де шектелген. Сондықтан әскерилерді әлеуметтік тұрғыдан қамсыздандыру туралы заңға өзгерістер енгізіп, аталған түйткілдерді жедел шешкен абзал. Кешенді жұмыс тек қана бір заңның аясында емес, бұл еңбек кодексі де бар, денсаулық кодексі де бар, әскерлерді әлеуметтік қамсыздандыру тарапында заңдық өзгерістер керек, және бюджетке өзгерістер керек. Республикалық бюджет комиссия болады, бюджеттің уточнениесі бойынша сәуірде. Сол кезде енгізіліп, егер үкімет тарапынан қолдау болса, біз депутаттар ретінде талап етеміз міндетті түрде оны.